Аманат партиясының өкілдері Ақсу қаласында болды. Ондағы қарттар мен мүгедектерге қызмет көрсетуге арналған әлеуметтік орталықтың жұмысымен танысты. Мәселелерін тыңдады. Тілшіміз тарқатсын. Бұл әлеуметтік мекемеде бүгінгі таңда 200-ден астам қарт тұрып жатыр. Олардың 77-сінің мүгедектігі бар. Мекеме тұрғындарына 8 бағыт бойынша қызмет көрсетіледі. Тұрмыстық қызметтен бастап құқықтық қызметтерге дейін бар. Аманат партиясының өкілдері әуелі мекеменің қолжетімділігімен қызмет көрсету сапасын көру мақсатында осында ат басын тірепті. Жалпылама біз енді ол қарттардың жағдайларын, өмір сүру жағдайын, қандай жалпы бұл адамдарға тұрмыстары қандай екенін қарап шықтық. Енді әрине бұл орталық 90 жылдары құрылғандықтан ғимарат өте ескі, күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмеген, тек қана ағымды жұмыстармен шектелген. Әрине, мәселе тек ғимаратта ғана емес. Осы мекеменің тұрғындарының мұңы қандай, мәселелері неде? Тиесілі қызметке толық қолдары жете ме? Депутаттар назарына бұл да тыс қалған жоқ. Әрине, кемшіліксіз болмайды, бар, иә, кемшіліктер бар. Қазіргі күні медициналық қызмет алсақ, медициналық қызмет көрсету енді бар. Мүмкіншілік жасалынып отыр. Өйткені басқа персоналдар бар. Бірақ та үлкен бір өзекті мәселелердің бірі ол осы орталықта дәрігердің жоқтылығы, осы мынау мамандықтың жоқтылығын үлкен бір мәселе деп айтуға болады. Себебі қазіргі мұндағы жатқан адамдар үлкен жастағы адамдар. Мекеме басшысы Гүлнар Асылбекова да ғимараттың заманауи кейіпке енетін уақыты келді дейді. Өткен жылы ағымдағы жөндеуге миллион теңгеден астам қаржы жұмсадық. Мен мұнда екінші жыл жұмыс істеп жатырмын. Білуімше, бұндай күрделі жөндеу өтіп көрген жоқ. Бұл мәселе бойынша жобалық сметалық құжат жасау керек. Сосын әрине қаржы бөліну керек. Одан кейін ғана бюджетке сұрау жібереміз. Капитальные такие. Аманаттықтар мекеменің жұмысына жалпы жақсы деген баға беріп отыр. Әсіресе осындағы қызметкерлердің жұмысы тұрғындар көңілінен шығады. Жанасыл Серікбол, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Ақсу қаласынан.